Мінекі бүгін таланың қалауымен қиярларымыз дайын болып жатыр. Бүгін азын-аулақ терім жасайтын боламыз. Құдай қаласа. Жермен қоса құпылайтты жейтін боламыз. Уақыты кішкене ұзарды, себебі бізде күн болып болды көбінесе, жауынды күндер көп болды, сол себепті біз уақыт ұзарды шамалы. Бірақ Аллаға шүкір, енді ақырындап пісіп жатыр. Бір қаласа. Мынаны егіз құтмалардар бар арасында, бүгін тоқасы терім жасаймыз. Ең бастысы жасаған экспериментімнің нәтижесі шықты. Яғни құлпымай мен қиярды бірге өсіріп көруге болады екен.